құрметті оқушылар құрметті менің достарым достарым деген сөзді сөзімнің соңында түсіндіре жатармын бүгінгі біздің тақырыбымыз ол волонтерство волонтерство волонтер деген кім ерікті деген кім менің түсінігім бойынша ерікті сөзі волонтерство сөзі бір түсінікпен түсінбеуіміз керек деп ойлаймын да өйткені ерікті деген волонтерлық жұмыстарды іс әрекеттерді жүзеге асыратын жеке тұлға деп бір жерде бір жерлерде жазылады келесі ол таза өзінің бір таза жандығын айтылады басқа біреуге көмек бере алатын ә, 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 не дейді мынау қазақша қазақта айтады ғой мынау Ә, білекті жігіттер дейді ғой жігіттер болсын қыздар болсын ә, ол волонтерлыққа негізі жалғыз ә, жастар қатысады деп айта алмаймын өйткені жастар да болады орта жас орта буындағы адамдар үлкен кісілер қарт кісілер де волонтер бола алады волонтер деген ә, әр адамның жүрегінде болуы керек балалар оқушылар сіздердің жүректеріңізде волонтер деген сөз бар ма ә, мен он жасымда мен он жасымда ауылда енді ә, бір көшеде кетіп бара жатқанымда бір қарғаны тауып алдым да бір қарғаны тауып алдым оны үйге алып келдім оны ә, бақтым қақтым жемін бердім суын бердім ә, дегенмен ол бір жалғыздықтан ба білмедім ә, бір бір жетіден кейін ол өліп қалды өкінішке орай енді қалай айтсам екен мен енді оны ниетім дұрыс болды бір жағынан оны өлтірем деп алып келген жоқпын ғой менің ниетім дұрыс болды мен оны алып келіп мен оны өзінің аяғына тұрғызып сосын ұшырып жіберем деп деген ойда болдым бірақ олай, олай болмай шықты дегенмен де ә, ә, әр адамда негізі волонтерлық деген ә, ә, жүректерінде бар бұл сәрекетпен менің жас кезіндегі жас кезінен осы волонтер деген сөз менің жүрегімде қалыптасты волонтер деген жүрег... менің жүрегімде ол қалыптасты сосын барып мен 15 жасында жасымда жасында мен өзі сондай білмеймін енді жанаш... no анау ит құс болсын мынау ә -ә, күшік болсын мысық болсын көп анау ә, жан ашығыш сондай адаммын өзі ә, 15 жасында жасымда әкеме бір бір есек енді есекті білесіздер ғой есек алып беріңіз деп қоймай жүрдім бір есек алып беріңіз есек алып беріңіз деп бір күні әкем айтты бір жақсы есек алып берейін деді сол есек алып келем дегенше мен анау жылқыларда білесіздер ғой анау <дес> ер тоқым дейді үзеңкі дейді жүген дейді сол солардың бәрін мен өзім дайындап қойғамн сол есекке жылқыға емес есекке дайындап қойғанмын ол есек ә, әжем әжем марқұм сонда әжем бар тұғын ол әжем айтатын мына есекке жем берме ол құтырады дейтін шынымен де шынымен де оказывается ә, есек жем берсең ол құтырады екен бір күні солай осылай мініп жүргенімде мініп кетіп бара жатсам үйге үйге кіріп бара жатқам анау ворота бар ғой воротаның есігінен өтіп бара жатқанымда аяғым анау әдейі осылай былай сүйкеліп өтеді да неге десеңіз ол құтырғандық құтырғанның есебі да ол мынау ая, аяғым мен аяғымды екі тізем ек, ек, ек жап жара жара болып жүретін бір күні өзі де анау бір сеткаға ма сеткаға өзі мынандай қарын жырып алып оны мен зеленка жағып болған ғой енді оны анау көршілерім көршілерім анау бір достарым достарым боладын шектер ағалар болады солар ә, ол зеленканы көріп күледі демек өх, өх, демек негізі әр адам өзі бір жануарға болсын қоршаған ортаға болсын әлемге болсын бір жанашыр ө, күйінде қарау керек екенін түсіну керек сосын мен студенттік уақытымда бізде сол ауылға баратынбыз ауылға барып әке шешеме көмектесетінбіз әке шешеге көмектесу ол ол да волонтерствоға жатады деп ойлаймын мен өйткені ол да көмек қой бір жағынан дұрыс па сосын барып мынау павлодар павлодар жалпы север халқы негізі әке шешесіне сен деп сөйлейді екен мен соны он да миыма кірмейді неге десеңіз біздің үйде біздің отбасыда ол сіз деп сөйлейді әке шешеге сіз деп сөйлейді сондықтан да балалар оқушылар анаңызға анашыңызға әкешіңізге сіз деп сөйлеңіздер жарай ма бірде бір кезекте Ө, сол кезекті оқымды бітіріп каникулда ауылға барғанмын ғой ауылға барып бізде ауылда ассалаумағалейкум деп шөп деген шөп бар мен өзі түркістан облысының тумасымын негізі ассалаумағалейкум деген шөп бар бізде бір он учас үш участок болатын он сотықтан үш участок болатын сол әрқайсысын анау басынан бастап соңына шейін бітіріп шығамын дегенше мына жақтан ассалаумағалейкум деген шөп шығып тұратын мен ы ә, достарымды достарымды шақыртып ә, мынау негізі волонтерство деген бұр атам заманнан негізі бар ә, бұрында енді волонтер, волонтер деп ерікті деп атаған жоқ ә, бұрында ол ә, асар деп аталатын ә, бізде павлодарда көп кездестіре бермеймін мынау түркістан облысында мынау оңтүстік ә, қазақстан облыстарында көп ондай бір бірінің үйіне шақырады Сон айта, айта, айта кететін, бағанағы сол шөпті асарлатып достарымызбен бітіріп тастайтынбыз орып шауып сосын мен де сол достарының үйіне барып огородын бірге шабатынбыз шөбін жұлатынбыз анау үй салат, үм, шатыр жабады сол шатырды бірге қосарлатып қосарласып бірге біз көмектесетінбіз асарлататынбыз былайша айтқанда асар дейді ғой енді ә, қазір мен кәсіпкермін менің есімім Мұрзаев бауыржан ә, Сантиқпас сантехплас жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директорымын менің достарым да көбісі кәсіпкер қазір біз енді ә, волонтерстводан еріктіден меценатствоға өтіп жатырмыз көрдіңіздер ма балалар ә, жас кезіңізде бала кезіңізде студент кезіңізде ә, тіпті жұмысқа кіргенше сіз волонтерствомен айналысасыз ары айналса да бересіздер бірақ дегенмен де кәсіпкер болғандықтан сіз уже меценатствоға да өтесіз өйткені сіз өзің қалтаңыздан шығарасыз ақшаны бірге барып көмектесесіз сол бір тарихымды айтып берейін историямды кәсіпкер болдым сосын біз бір достарымызбен мынау шалғай ауылдарға барып аз қамтыл қамтылған отбасыларға барып анкета жинайтынбыз анкета дегенде ол біз оның үйінде не бар екен анықтаймыз аз толық отбасы ма многодетная ә, ма мынау ә, тұрмыстық үй жағдай қалай екен соның бәрін анықтап алып біз сол кісілерге керек жарақтарын азық түліктерін киім кешектерін бәрін апарып жеткізіп беретінбіз ә, бірде мен мынау Ә, және де мен сантихплас бастауыш партия ұйымының төрағасы болып келемін 2017 ә, 2017 жылдан бастап ә, нұр отан партиясының мүшесімін сол бір кезекте бір ә, константин константинович деген бір өзіміздің әріптесіміз болды ол кісі мені бір ә, мүгедекке жіберді ол мүгедекке мен көп ұзамай барып Ө, сөйлесіп енді ашық жарқын сондай күлімсіреген сондай өзін мүгедекпін деп те жатқан жоқ та мүгедекпін деп те жатқан жоқ енді сол Ө, біраз нелерін айтты Біз бізқары мен қаржылаймен қаржылай, мен, қаржылай о, ол кісіге көмектестім енді сол сол кісіден шығып кетіп бара жатып көлікте кетіп бара жатып мен өз өзіме серт бердім неге мен қаражатты айлықты көп таппаймын мысалы қазір мен жүз мың теңге табатын болсам неге мен екі жүз мың теңге таппаймын қазір мен мысалы миллион табатын болатын болсам неге мен екі миллион таппаймын өйткені мынау елімізде жерімізде мынау павлодар облысында да білесіздер ғой мынау мүгедек мүгедектер көп аз қамтылған отбасылар көп көп балалы, көп балалы аналар көп олардың бәріне көмек қажет ол көмекті қалай бересіздер ол көмек беру үшін қаражат керек құрметті балалар тағы да бір нұр бір барған жеріміз бар ол арыс біз біргеміз деген атты акциясында мынау нұр отан павлодар облыстық филиалында Ө, николай васильевич деген істеген сол кісімен ол ол сол нені павлодар облыстық филиалының төрағасы болатын николай васильевич сол кісімен біз өз көлігіммен өз қаражатыма өз, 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 өз ә, бензиніма дегендей бірге арысқа барып қайтқанбыз осы жерден қаламыздың жанашырлары қаламыздың кім болсын ол болсын бәрі алты жүк көлікке азық түлік киім кешек продукты питания не бар соның бәрін толтырып бізге алты жүк көлікті толтырып берді сол біз николай васильевичпен сол ә, арысқа барып қайтқан жайымыз бар ал ә, жолда да біраз қызықты ә, оқиғалар болды өйткені бізді сопровождить не ә, гаи ә, қызметтері маи қызметтері сопровождать етті барып келгенше ешқандай тосқауыл болған жоқ дегендей ғой сол енді айта кететін жайт мынау қазіргі пандемия қазіргі мынау мынау қара індеттің кесірінен біздің экономикамыз сәл құлдырап қалған жайымыз жайы бар біз мынау медицина мынау медицина жақтары сәл қиындады аппараттар жетіспеушілік болды медикаменттер жетіспеушілік болды соның бәрін жинақтап біз бір көмек көрсетейік деп қиындықта ел бірге деген акция ұйымдастырып бүткіл мынау қазақстан қазақстан ел болып жер болып бәріміз 450 миллион теңге жинап қараңыздар 450 миллион теңге жинап мынау не дейді жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой сол соны жинап мынау no, көрші еліміз қытайдан оттегі концентраторларды алып келіп осы бүткіл қазақ еліне мынау no, мед учрежденияға больницаларға таратқанбыз оттегі концентратор деген ол мынау өкпеге оттегі жетпей қалғанда осы аппаратпен ә, айдайды екен қосымша мына ә, оттегі қосады екен да ә, ә, өкпеге көрдіңіздер ма пневмония болды Көр, көріп жатырсыздар өздеріңізде пневмония болды көп адамдар қайтып жатты мен мынау баян баян өңірінде ә, мешіттің қызметкерінен сұрағанымда таңертең тоғыздан бастап кешкі енді өтірік болмасын сағат 6 жетіге шейін жаназа болатын деп айтатын енді мынау еріксіз болар енді бұны айтқан дегенмен де көп кісілер қайтып жатты көп кісілер ә, мынау коронавируспен ауырып жатты біз сол ә, достарымызбен кәсіпкерлермен бәріміз бірге жұмыла жұмыла сол кісілерге көмектестік біздің біздің қаламызға да біздің облысымызға 240 данасы ол да аз емес ол да әжептәуір ақша оның бәрін жинауды айтыңыз оның бәрін қосылатын адамды айтыңыз ол әшейін әшейін былай қосыла салмайды там бір звондап уговарить ету керек деген сияқты ғой мынауы ұлы жазушымыз абай хакім абайдың бір мақала, ма, мақаласында сүйер ұлым болса сен сүй сүйен ерге жарар ол дейді соған лайық болайық құрметті оқушылар ә, не дейді мынау көп сөйлеп әдептен озбайын енді дегенмен де сіздерді мынау еріктілер қатарына шақырғым келеді сіздерді мынау волонтер қатарына шақырғым келеді мынау бағанағы ә, сөзімнің басында айтып кеткен достарым деген сөзім бар ғой соны түсіндіре кетсем достарым деген себебім ертен сіздер де өсесіздер сіздер де үлкен азамат боласыздар еліміздің халқымыздың игілігіне ә, осылай жұмыс жасайтын боласыздар Ә, сол кезде осы сөзімді ұмытпағайсыздар өйткені ә, волонтер болсаңыздар да ә, ерікті болсаңыздар да ә, жұмысшы болсаңыздар да бірақ осы ә, адамға елімізге халқымызға көмектесуді еш қашан, еш қашан тастамаңыздар Өткені, өткені, ол адамның ең жақсы қасиеті ол біреуге біреу көмектесу Нұротан no, партиясын еліміздің жетекші партиясы ретінде білемін 2017 бағана айта кеттім ғой o, 2017 жылдан бастап мына партиясының мүшесімін басымыздың нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың көптеген бағдарламаларына мен атсалысқанмын жалғыз мен емес достарым да кәсіпкерлер no, Ә, елім, еліміздің жанашырларының бәрі қатысқан ә, айт, атап айтатын болсақ ә, ардагерлерді ардақтайық халыққа ә, көмек ә, біз біргеміз акциясы осы жуырда байқаған шығарсыздар өздеріңізде енді инстаграм бар қазір енді ә, технологияның заманы ғой цифровизация деп жатыр ә, сондықтан да біліп жатырсыздар ә, бағана айта кеттім акция біз біргеміз акциясы қиындықта біз біргеміз акциясында көптеген ә... енді бәрін айта беретін болсақ ол шынымды айтсам көп көмектесетін жерлер де көп мынау no, ардагерлерді ардақтайық деп жатырмын мына көпбалалы ата аналар деп жатырмын ғой енді бағанағы Ұ... тағы да біз біргеміз халыққа көмек деп жатқаны себебім мынаны қараңыздар мысалы ұғы, мен көмектесемін менің қасымдағы бір досым көмектеседі жанымдағы тағы бір да, тағы бір досым көмектеседі мысалы үш адам көмектеседі неге біз осы павлодар павлодар халқы болып үш жүз елу халқы бар павлодардың соның бәрі күніне бір 500 жүз теңгеден берсе де берсе деп ойлап тұрғаным де өзім сана сезімді, да күніне бір 500 жүз теңге бір мұқтажға беретін болатын болса жер ә, шарында деп мынау қазақстанда деп айтпай қойын, қояйын жер шарында кедей кепшілік болмас еді шынымды айтамын сіздерге кедей кепшілік болмас еді ә, тағы не қоса Қос, қосарым бар жалпы айтқанда ө, құрметті оқушылар сөзімнің соңында сіздерді мен мына волонтерлік еріктілік қатарына шақырамын назарларыңызға көптен көп рахмет